Қайырлы күн, қадірменді көрермен. Аптаның соңғы жұмыс күнінде сіздерге бағалар бағамының кезекті санын дайындадық. Оны таныстыратын мен Кәусар Айыпберген. Ала жаздай ән салып, қыстың қамын күздің салқынын сезгенде ғана ойлау бәрімізге тән. Сондықтан бүгін назарларыңызға жылы етіктердің бағаларын сараптап, ұсынуды жөн көрдік. Өйткені аяқ киімдердің құны базар дүкендерде күрт қымбаттап кеткенін байқаған боларсыздар. Мәселен, әйелдерге арналған қысқы бәтеңкелердің орташа бағасы бүгінде 27 мың, етіктер 31 300 теңгеге тұрақтапты. Ал ерлердің күзгі бәтеңкесі 13 пен 20 мыңның аралығында болса, қысқылары 21 600-ден басталып, сапасы мен сәніне қарай 100 мыңға дейін өсе береді. Балалардың күзгі аяқ киімі болса 10-15, қысқылары ересектер киімінен еш кем емес 20-30 мыңның аралығында екен. Аяқ киім бағаларының мұншалықты аспандауына таңғалудың да қажет жоқ, өйткені толығымен дерлік импортталатын бұл тауарлар доллардың құны тербелген сайын құбылатындығы заңды. Ал өз еліміздегі фабрикалар қазақстандықтарға қажетті аяқ киімнің небары 2% ғана тіге алады екен. Ондай кәсіпорындардың өзі санаулы ғана. Атап өтсек, Жетісу, Тараз, Кожобов, Казлехпром, Алматы, Ақтаудағы Жамалай, оңтүстік Қазақстан және Петропавлдағы цехтарда атап өтуге болады. Дегенмен отандық аяқ киімнің тапшылығы тым үлкен. Айталық, өткен жылы елге 30 миллион жұп аяқ киім әкелінсе, соның 1 миллион 700 мыңы ғана Қазақстанда жасалған. Кедендік одаққа енген жылы енді ғана аяққа тұрып келе жатқан отандық фабрикалар тіптен тұралап қалған еді. Мәселен, 2011-2014 жылдары елімізде тігілген аяқ киім саны 1 миллион 300 мың жұптан 713 мыңға дейін, яғни 2 есеге дейін кеміп қалды. Кейін арнайы киімдер тігуге мамандандырылған кәсіпорындар халыққа арналған етік, бәтеңке, туфлилер тігуге көше бастады. Ал импорт болса, негізінен бізге Қытай, Ресей, Түркия, Польша, Германия, Италиядан келеді. Шетелдік өнімдердің бағасына келер болсақ, аспан асты елінен келген бәтеңке етіктер орташа есеппен 15-20 мың, Белоруссиянікі 20-30, Түркиядан жеткендері 30-60 мың, германиялық етіктер 55-90 мың теңгеге бағаланады екен. Ал отандық аяқ киімдердің құны 10-30 мыңның аралығында, сондықтан таңдау еркі өзіңізде, бастысы жылысын алыңыздар. Ал мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын, аман сау болыңыздар.